Балуандар да кілемге шықты. Мерекеде тойдың сәнін келтіріп, ердің сойы белдеспесе ғане. Елордада өтіп жатқан қазақ күресін тілші қызымыз Бақыт Топтаева тамашалап жүрет. Жаңалығы болса, содан білейік. Бақыт, тікелей эфирдесіз, сөз өзіңізде. Рахмет, Әнуарбек, мереке құтты болсын. Дәл қазір арнамыздың түсірілім тобы Жақсылық Шкемпіров атындағы спорт сарайында жүр. Бос кілемге белдесуге бүгін елбасының жүлдесі сарапқа салынып жатыр. Енді осы жарысқа қатысуға Қазақстанның түкпір-түкпірінен 64 балуан жиналған екен. Әрқайсысы 8 түрлі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін болады. Және бұл жолғы жарыстың бір ерекше тұсы, әдетте бізде қазақ күресінде түйе палуандар әспеттеледі ғой, ал бүгінгі жарыста салмағы 55 келі және одан қарай асатын балан жігіттер, жас палуандар өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Ал енді олардың өнерін тамашалауға жиналған залдың қарасына тоқталсақ, аса қалың емес, десе де шаршы топтағы әр палуанның қимылын жіті бақылап, ынта-шынтасымен барлық күш-жігерін салып, тақымын қысып отырған нағыз сапалы көрермендер осы. Дәл қазір ту сыртымда бос белдесудегі алғашқы айналымдар өтіп жатыр. Дәл қазір осы 32 жарыстың тек бір парасын ғана тамашаладық. Енді атауында тұрғанда үздіктердің үздігі атты жарыста балуандар қалай іріктелді екен, бұл жөнінде қазақ күресі қауымдастығының даму жөніндегі директоры Сәбитов Бақдәулеттен сұрап білсек. Бақдәулет мырза, сәлеметсіз бе, мереке құтты болсын. Айта кетіңізші, бүгінгі жарыста балуандар қалай іріктелді? 8 түрлі салмақ дәрежесі деп жатырмыз. Енді Қазақстаннан қай балуандар шақырылды, қай өңірден қатысып жатыр екен? Енді Қазақстанның барлық өңірінен қатысып жатыр. Бұған дейін біз жылдың басынан бастап 3 турнир бекіткен болатынбыз. Сол 3 турнирде жеңімпаз, жүлдегер болған балуандар ұпай жинады. Рейтингтік жүйе арқылы соның нәтижесінде үздік 8-дікке жеткен балуандар осында жолдама алды. Енді соның ішіндегі чемпион ғана бүгін марапатталатын болады. Ерекшелігі де сол, 2-3 орын деген түсінік мүлде жоқ бұл жарыста. Демек, әр салмақ дәрежесінде 8 балуаннан бүгін бос кілемге шығып белдеседі. Әр салмақ, мысалы, 8 салмақ дәрежесінің бас балуанын анықтайтын дода бұл. Бұл доданың негізгі мақсаты, біз алдын білесіздер, тек қана түйе балуандар дәріптеп жүрдік. Ендігі мақсатымыз қалған 8 салмақтың барлығында теңдей дәріптеу, соларды танымалдылығын, жаңағыдай жүлде қорларын да арттыру мақсатында өткізіп жатырмыз. Айта кетіңізші, дәл қазір бізде алғашқы айналым өтіп жатыр. Қанша жекпе-жек өтті, кімдер бүгін енді бірінші айналымын өтіп, екінші айналымға өтті? Енді 8 салмақтың 4 салмағы бітті, қазір 5-ші салмақ жүріп жатыр. Артта көріп жатсыздар, 82 килограммдағы балуандарымыз бақтарын сынап жатыр. Бұл жердегі Өтеуілік Қажымұқан, Ерсін деген азаматтар, бұлар енді бүгінгі жарыстың фавориттері десек те болады. Енді 8-дің де сен тұр мен атайын деген балуандар, сол себептен әрқайсысына да жеке-жеке жаңағыдай нәтиже күтуге болады. Енді жүлде қорына тоқтала кетсек, 8 түрлі салмақта тек бір-бір балуан ғана жеңімпаз атанады екен, қандай жүлде алады бүгін олар? 8 салмаққа біз 80 мың ақш долларын тігіп отырмыз, және де бас балуан деген жазумен арнайы кубок дайындатқан болатынбыз, сертификатпен кубок табысталатын болады. Әр балуанға 10 мың доллардан табысталады бұйырса. Бұған дейін енді Қазақстан барысы, Евразия барысын ұйымдастырып жатты. Әрине, түйе палуандарды әспеттейміз, дәріптейміз. Енді алдағы уақытта жеңіл салмақтағы қазақ күресінің осындай мықты, күн мықтың ішіне осып шыққан палуандарды әспеттеуге, оларды жарыстарға қатыстыруға мүмкіндік бола ма екен? Әрине болады, бұл бастамасы. Ең бастамасы жаңа Евразия барысы деп қалдыңыз. Евразия барысында да біз кіші салмақтар, бүкіл салмақтарды күрестіретінбіз. Мынау ол енді халықаралықта, мынау енді ішкі жарыстар деген сияқты. Бұны алдағы уақыттарда әлемдік рейтинг жүргізіп, бізде неше түрлі Азия кубоктары, әлем кубоктары деген сияқты жарыстарымыз өтеді, Европа кубоктары деген сияқты. Алдағы уақытта дәл осы жүйені халықаралық аренаға шығару жоспарымызда бар. Осыдан ұтқан балуандарымыз облыстарына барып, біз арнайы хаттар жазатын боламыз. Осыларға да бізден бөлек облыс деңгейінде де марапат көрсетуді ұсыныс жасаймыз. Әрине, қолдайтындар бар, қолдамайтындар бар, енді алдағы уақытта көре жатамыз. Рахмет сізге, мереке тағы құтты болсын. Аман сау болыңыз. Әнуарбек, міне 32 жекпе-жектің бір парасы өтті, түстен кейін тағы 8 жекпе-жек ұйымдастырылады деп күтілуде. Жалпы әлгінде ғана әріптесім Аслан Қаженов шаңғыға тұрған еді. Енді ол сізге уәде беріпті, шаңғыда тұрамын, алдағы уақытта міндетті түрде осындай спортпен айналысамын. Ал енді мен Бақыт Топтаева бос кілемде белдесем деп уәде бере алмаймын, дегенмен
баршаңызды спортпен айналысуға шақырам, және өзімде спортпен айналысам деген уәдемді бергім келіп тұр. Әнуарбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, бақыт, және елордалықтарға естеріне сала кетейік. Бұл жарыс Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өтіп жатыр, және кіру тегін. Түстен кейін барып көрсеңіздер де мерекелік күнді әдемі өткізуге бір себеп болады. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз.